Ассалаумағалейкум, құрметті халайық, ардақты әлеумет, қадірлі әріптестер! Еліміздің театр өнерінің флагманы, маңдай алды театрымызға 95 жыл толып жатыр екен. Төл мерекелеріңіз құтты болсын! Қаллеки, Серағаң, Елағаң желбіретіп кеткен қасиетті өнер туына дақ түсірмей, биіктен желбіретуге, ұлттық театр өнерін бүкіл әлемге танытуға сіздерге Алла нәсіп етсін. Бастарыңыз аман, бауырларыңыз бүтін, ұжымдарыңызға береке, бірлік тілейміз. Қасиетті сал серілер мекенінен сәлем жолдап отырған Шахмет Құсайынов атындағы Көкшетау театрының сәлемдемесін қабыл алыңыздар. Мерейтойларыңыз құтты болсын!